için yazdı. Güzel. Сәлеметсіздер ме? Сонымен бүгінгі сабақтың тақырыбы сызықтық гармониялық осциллятор. Осциллятор деген бір нүкте, материалдық нүкте, массасы бар. В общем, серпінділік күштің әсерінен тербеліс жасайды. Осыны осциллятор деп атайды. Бұл бір енді теориялық физикада негізгі есептердің бірі. Өйткені бұл модельді тербеліс болған есептердің бәрінде де пайдаланады. Сонымен осциллятордың есебі деген баяғыдан классикалық физикада белгілі есеп. Ал енді біз өткен сабақтарда бір потенциал тосқауыл туралы сөйлестік. Сонымен жәйменен мына кванттық механикадағы жаңа құбылыстар, жаңа қасиеттер бәрі көрініп жатыр. Ал енді мына гармониялық осциллятор деген енді бір қарапайым ең бірінші есеп деп түсінуге болады. Бұл модельді мысалы осы осциллятор деген үшін барлық тербелістерге қолдануға болады. Сосын мысалы бір сәуле шығару процесінде де қолдануға болады. Мысалы атомды осциллятор деп есептеуге болады. Кванттық механикада сөйтіп шығарады есептерді. Жақсы, соныменен серпімділік күш әсер етеді. Мына жерде формуласы бар. Ньютонның екінші заңын жазуға болады. Сосын ол теңдеудің шешімін табуға болады. X тең а косинус омега т деген косинус деген енді синус косинустарды білесіңдер, сонда ол бір гармониялық тербеліс болатын болып тұр оның шешімі. Жақсы, ал енді осы жерде нүктенің кинет энергиясы болады, потенциалдық энергиясы болады. Потенциал энергиясы кинет квадрат бөлген 2 классикалық физикадан белгілі. Ал енді біз осы есепті кванттық механикада қарастыруымыз керек, сондықтан біз әуелі Гамильтон операторын жазамыз. Гамильтон операторы кинет энергияның операторы және потенциал энергияның операторы болып тұр. Жақсы, әрі қарай. Енді Шредингер теңдеуін жазайық. Ол енді Гамильтон операторы арқылы жазылатын нәрсе орнына қойдық дейік. Енді бір математикада бір үлкен бір бөлім бар, дифференциал теңдеудің шешімі деген. Шредингер теңдеуді дифференциал теңдеу, сонымен әуелі оны ықшамдау керек. Ол үшін бір жаңа белгілерді енгіземіз, көріп тұрсыңдар. Сонымен теңдеу енді мынадай бір түрде жазылды дейік. Пси екі штрих деген екінші рет туынды деген. Лямбда минус кси квадрат пси тең нөлге. Жазылуы оңай, бірақ шешімі мұның қиын, өйткені ана псидің алдындағы коэффициентте координат бар. Ана кси деген енді бізде координат, оның ішінде икс бар. Сонымен коэффициент енді сондай тұрақты емес болатын болса, есептің шешімі қиын болады. Оның бір енді жалпы бір шешім табу былай әдісі ол былай. Шешімді жалпы түрде қатар ретінде өрнектейді. Осы теңдеуге әкеліп қояды, туындыларды алады. Содан кейін бір коэффициенттердің арасында бір байланыстар пайда болады. Сол арқылы сосын бір ана қатардың коэффициенттерін анықтау керек. Жалпы шешім деген осындай. Ал енді былай, біздің теңдеуімізден шығатын шешім ол толқындық функция. Ал толқындық функция шекті болу керек міндетті түрде. Так, үзіліссіз болу керек, сосын бір мәнді болу керек. Егер біз осының бәрін сақтайтын болсақ, мысалға сендерге түсінікті болу үшін айтайық, мысалы бір теңдеу шықты дейік. Ол теңдеуден мысалы шексіз бір қатар шығады дейік. Шексіз болмау керек қатар. Қатарды сондықтан үзу керек. А бір 10 мүшеден ба, 100 мүшеден ба. Оны үзу үшін бір шарттар қою керек. Мысалы бізде мына лямбда деген біздің неміздегі бар нәрсе коэффициент. Сол 2n + 1 болу керек.
en degen bütün san bolgasın, anau lambda degen de bütün san bolat. Osu kezde anau katar şeksiz bolmay üzület, şeşim bolat, onu jazuğa bolat ekada. Sonra bizde lambdanın manası mınaday bolup tur. Jaksı, ara-aray. Endi biz bir katardı tabamız deyik. Айттым сендерге бұл үлкен теория деп сатылған шешім табу. Сонымен мұндай теңгілерді баяғыдан екі ғасыр бұрын шешімдерін іздей бастаған. Сонымен біздегі қатар ол Чебышев Эрмит полиномы деп аталады. Ол бұрыннан бар нәрсе. Сонымен осындай HN деген полином формуласы мынадай жазылып тұр. Сендер туынды алған кезде ана дәрежелер шыға береді, күсейдің дәрежелері үшін шыға береді, сонымен бұл қатар. Ал енді оның бір коэффициенті болып тұр, коэффициенті нормалау шартынан табамыз. Толқындық функциясы үшін нормалау шарты орындалуы керек. Мысал үшін, мына жерде бір x арқылы жазу көрініп тұр. X арқылы осындай болып жазылады. Ну, экспоненті бар, e-нің минус x квадрат деген. А вот сосын қатар көріп тұрсыздар, пси 0-ге ана не жоқ, жа x деп, пси 1-ге уже x бар, пси 2, пси 3, пси 4 дегендерде x-тердің дәрежелері пайда болады. Жақсы, әрі-әрі. Ал енді бір жаңағы лямбда туралы айттық қой, лямбда мынадай болу керек. А ол лямбда деген энергияға байланысты. Сонымен энергияның формуласы шығады. Оның формуласы мына жерде жазылып тұр, көріп тұрсыңдар. Ол n-ға байланысты. N 0 десеңіз, бір энергия шығады. N 1 десеңіз, бірінші энергия. N 2 десеңіз, екінші энергия. Ең бірінші мәселе энергия дискрет шама болып шықты. Ол квант механикада енді осындай бір жағдай бар. Дискретті жақсы. Ал енді бір өшеде бір көңіл аударатын нәрсе, ол бір нөлдік энергия деген. Нөлдік энергия деген n тең 0 деп алсаңыздар, 0-дық энергия шығады, 2-ден 1 ашамын деген деп жазылып тұр. Ал енді 0-дық энергия деген классикалық физикада жоқ. Тербелетін нүкте, мысалы тербелмей, қозғалмай, 0 деген нүкте тұрса, оның кенеп негесінде 0 болады, қатшан негесінде 0 болады, толық энергия 0 болады. Бұл классикалық физикада түсінікті нәрсе, энергия 0, энергия жоқ дегендей. Ал енді бізде ең минимал энергия болып тұр мынаған дейін. Ноль энергия жоқ. Мынау нольдық энергия. Енді сұрақ туады, бұл қалай болып, неге айырмашылық басу физикадан деп. Так, енді ол көп талдаулардан көрінеді. Бұл мәселе анықталмаушылық принципке байланысты. Бөлшектің толқындық қасиетіне байланысты. Вот, мысал, Бор теориясында осы есепті шығарса, сәресінде, мысал, классикалық физикада ол жерде нөлдік энергия жоқ. Нөлдік энергия нөлге тең. Ал квантовый механикада пайда болып тұр. Сонымен бұл толық бөлшектердің толқындық қасиетіне байланысты. Анықталмаушылық принципке байланысты. Ал енді бұл нөлдік энергия шын мәнінде бар екені экспериментте дәлелденген. Бір кристалдарда рентген сәулелердің дифракциясын, шашырауын қарастырады. Сөйтіп, нөлдік энергияның бар екенін экспериментте дәлелденген. Сонымен осындай бір бірінші есеп, біз нағыз есеп, бұған дейін біз тек бір суреттемелерді қарастырдық дейік, ал мынау енді шын бірінші есеп. Енді бұл есептер шығару өте қиын. Әрі қарай есептер енді қиындай береді. Математикасы қиындай береді. Жақсы, соның гармониялық сияқты туралы болса. Сау болыңыздар.